Рамзан Кадыров Өзбекстанның президентіне екі асыл тұқым жылқы белек қылды. Чеченстанның басшысы Рамзан Кадыров Өзбекстанның президенті Шавкат Мирзиёевтің туылған күні менен құттықтап екі асыл тұқым жылқы белек қылды. Бұл туралы Кадыровтың телеграм каналына таянып Порборазия жаңылықтар қызматы мәлімдеді. Анын бұл асыл жаныбарларды сүйерін жақсы білем. Ошондықтан бұл белек аға жағат деп сенем деп жазды Кадыров. Чеченстанның басшысы ошондой эле Өзбекстанның президентінің өзара қызматташтық мамилелерді бекемдігі қошқан салымын белгіледі. Мен Шавкат Мирамоновичке жана Өзбекстанның бардық жашоочуларына чын жүректен чыққан қалаулорумда айта барын өтіндім. Чеченстанда біз ортоузда бир туғандық мамилелер қалыптанғанына өтө сыймыктанабыз жана аны баалайбыз. Албетте мында Шавкат Мирамоновичтин жеке өзүнүн салымы чоң, деди Кадыров. Эске сала кетсек, Өзбекстанның президенти Шавкат Мирзиёев 24-нче июлда 67-ге чыкты. Быйыл май айында Рамзан Кадыров Өзбекстанга сапар жасап, атасы Чеченстандын биринчи президенти Ахмат Тажи Кадыровко байланышы бар жерлерге барган. Ахмат Кадыров 1982-нче жылы Бухарадагы Мирараб медресесин аяктап, 1986-нче жылы Ташкент Ислам институтун бүтүргөн.